Нигерида Абу Харам радикалды ұйымның қолында болған тұтқындардың 27-сі бостандыққа шықты. Олардың ішінде Қытай азаматтары мен елдің вице-премьерінің әйелі және оның өзгеде отбасы мүшелері бар. Тұтқындар ланкестердің қолына осы жылдың мамыр-маусым айларында түскен. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір олар Камерун үкіметіне тапсырылды. Естеріңізге сала кетейік, аймақта бірнеше жыл бойы радикалды топ пен үкімет әскер арасында қарулы қақтығыс басылмай тұр. Соңғы 10 жылда лаңкестік әрекеттерден 10 мыңнан астам адам қаза тапты.